Баршаларыңызға сәлем қыздар. Бүгін молочная девочка тортының пирожный түрін жасаймыз, яғни нарезной. Каждый штук-штукқа кесіліп жасалынады. Бұл мереке той томалақтарға өте ыңғайлы, және де штучный сататын болсаңыздар да өте ыңғайлы. Жасауға кірсек. Барлық пирожныйдың жазбаша түріндегі рецепттер қолдарыңызға беріледі. Сол себептен бұл жерде қанша екенін айтып қажеті жоқ. Жалпы менің жасайтыным 20-да 30 размерде болады. Қазір бізге 3 жұмыртқа қажет болады. Жұмыртқаның S0 категориясын ғана қолданамыз. Немесе одан жоғары болу керек. Одан кейін сгущенка қажет болады. Сгущенканы естеріңізде болсын. Міндет түрде не три желания болу керек, және де депуская болу керек. Осы екеуінен ғана жақсы молочная девочка шығады. Дәмі де бисквиттің жақсы көтеріліп шығуы да осы сгущенкаға өте қатты байланысты. Бұны менің Я кондитер курсыма қатысқан қыздар жақсы біледі. Осы екеуін жақсы біріккенге дейін миксерлейміз. Ручной миксермен жұмыс жасай берулеріңізге болады. Еш айырмашылығы жоқ. Мен бұны миксерлеп жатқан уақытта басқа бір ыдысқа құрғақ ингредиенттерді жинаймын. Ол ұн, разрыхитель екеуін араластырып, бірге дайындап қоямын. Негізі пирожныйда ғана емес, жалпы торт жасаған кезінде де осындай құрғақ ингредиенттерді бөлек салып, араластырып алғандарыңыз дұрыс болады. Бір жағынан разрыхитель бір келкі араласатын болады, бір жағынан өздеріңізге өте ыңғайлы. Енді құрғақ ингредиенттің барлығын үлкен ас қасықпен аз-аздан салып отырып миксерлейміз. Егер сіздердің миксерлеріңіз ручной болатын болса, бір қолдарыңызбен миксерлеп тұрып, бір қолдарыңызбен құрғақ ингредиентті салатын боласыздар. Ақырын скорости жұмыс жасаймыз, өте тез болуға болмайды. Міне осындай бір келкі масса шығу қажет. Түп жақтарын тағы да араластырып жіберулеріңізге болады, өйткені түп жағында ұндар араласпай қалуы мүмкін. Сол себептен араластырып жіберсеңіздер болады. Қыздар, мына жерде сіздер қатты мән бергендеріңізді қалаймын. Жалпы бізде осы бисквит жасайтын массаның толық қанша грамм екенін білуіміз қажет. Мен де мына жерде таразыда 2236 граммды көрсетіп тұр, бірақ ол чашканың салмағы қосылғандықтан, сол себептен мен чашканың салмағын алып тастадым. Сол кезінде менде 1242 общий салмақ шықты, соны мен 3-ке бөлдім, яғни 3 корж бисквит шығаратын боламын. Сол себептен 3-ке бөлдім, сонда әрқайсы 414 граммнан болды. Сол кезінде бізде бір келкі бірдей бөлінген бисквит шығатын болады. Бірақ өздеріңіз қарап тұрсаңыздар, мен тек қана біреуін ғана бөліп алдым. Не себепті десеңіздер, менің формамның размері 30-да 40. Яғни мен соған толық салып, екі бисквитті бірақ пісіріп аламда ортасынан бөлемін. Сол себептен мен тек қана біреуін ғана бөліп алдым. Осы жерін түсінбей қалып жүрмеңіздер. Яғни 20-да 30 менің пирогымның размері болады, ал мына противеннің размері 30-да 40. Яғни ұзындығы 40, ені 30 болады. Қыздар, осы жерде тағы да ескеріп кетейін. Бұл жердегі противеннің размері 30-да 40 болғанмен, менің пирожныйым 20-да 30 размерлі болады. Сол себептен мен 25 диаметрге сай ингредиентті алдым. Ал егер мен осы дәл противеннің размерімен 30-да 40 пирожный жасайтын болсам, онда мен 35 диаметрлік ингредиенттерді есептеп қосатын едім. Соны түсініп алыңыздар. Просто бұл жерде мен біріншісін толық противенге жайып жатқан себебім, осыдан мен тең ортасынан бөліп 40 сантиметр болғандықтан 20-20 қылып бөліп мен 2 пирожный шығаратын боламын. 2 бисквит шығады. Осыны толық қанды бір келкілі ғып жаямыз қыздар, айтпесе бір жағы биік, бір жағы аласа болып қалатын болса, кейін жинаған кезінде өздеріңізге өте қатты қиын болады. Сондықтан бір келкілі ғып жайып шығамыз, одан кейін барып қана туховкаға саламыз. Туховкаға тек қызарғанға дейін ғана саламыз.
180 градуста пісіреміз. Менде 10-15 минутта пісіп қояды. Қатты қызартсаңыздар, қатты болып қалады бисквиттеріңіз. Салардың алдында сәл осылай мен кішкене ұрғылап жіберем, сол кезінде тегістеледі. Енді осыны духовкаға жібереміз. Міне жүменде пісіп қойды, 12 минутта пісті. Сәл қызартып қана алдым, көріп тұрсыздар, е? Осыны түсіреміз. Енді тек қана бір противинмен жұмыс жасайтын болсаңыздар, міндетті түрде противинге екінші бисквитті салмас бұрын жақсылап суытып алыңыздар. Суымаса да хотя бы жылы болсын қолдарыңызға ұстайтындай. Ал оған дейін басқа тірліктеріңізді жасаңыздар. Өйткені ыстық күйінде салатын болсаңыздар, противиндеріңіз ыстық, сіздер оның үстіне бисквиттің массасын құйған кезінде духовкаға салмай жатып, астыңғы жағында корочка пайда болып қалады. Яғни ол дұрыс бисквит шықпай қалуына себепкер болады. Пергамент бумагасының сапалығы өте маңызды. Егер де пергамент бумагасы сапасыз болатын болса, бұның құрамында мүлдем май ештеңе жоқ, сондықтан қатты жабысып қалады. Сол себептен пергамент бумагасында дұрыс таңдаңыздар. Енді осыны пергамент бумагасынан ажыратып болғаннан кейін решеткаға қойып, толыққанды суытамыз. Міне осындай қалыңдықта шықты. Қазір суып болғаннан кейін мен екіге бөлетін боламын. Енді противинді суытып алдым мен. Осыған бағанағы бөліп алған бөлікті құямын. Ол үшін тең жартысы болатындай пергамент бумагасын жасап алдым. 20-да 30 сантиметрге лайық қылып. Енді осыған толық жайып шығамын. Теп тегіс болу қажет. Міндетті түрде шет жағынан 1 сантиметрдей орын қалдырыңыздар. Өйткені бұл қазір піскеннен кейін жайылатын болады. Егер қыздар сіздер 4 қатар корж болған қаласаңыздар, бағана мен сіздерге 3 бөлікке бөліп аламыз дедік қой, масса шыққан массаны. Сол жерде шыққан массаны 2 бөлікке бөліп, осы 30-да 40 противинге 2 бөліп пісіріп алсаңыздар болады. И соңында піскен корждарды тең ортасынан бөліп, 20-да 30 қылып 4 корж шығаруларыңызға болады. Міндетті түрде линейкамен жұмыс жасаңыздар, өйткені қисық кесіп қоюларыңыз мүмкін. Міне осындай менде 2 корж шықты. Енді бағана пісірген 1 корж бар, барлығын қойып, осылай жан-жағын барлығын теп-тегіс қылып кесіп шығамыз. Қыздар, мен сіздерге вупипайда бұлай кеспей, толық барлығын крем жағып, сіңіп болғаннан кейін кесуді көрсететін болам. Ал бұл жерде мен пирожныйдың сыртын толық креммен қаптайтын болғандықтан шет-шетін алдын ала кесіп алдым. Енді молочная девочка тортының ішіне біз кремді сәл сұйықтау ғып жасаймыз, яғни сливкиін көбірек қыламыз. Ал бұл жерде пирожныйға өзінің формасын ұстап тұру үшін бұл жерде наоборот творожный сырды көбірек қосатын боламыз. Мен қазір екінші видеода сіздерде көрсететін болам кремнің, жалпы крем чиздің қалай жасалыну керектігін. Ал бұлай негізі барлығына бірдей, тек ішіндегі мөлшер ғана өзгеріп отырады. Сол себептен бұл жерде көрсетіп қажеті жоқ деп шештім. Осылай барлығын тоже шыққан кремнің массасын қанша слой жағасыздар, соншаға бөліп аласыздар да, әр слойға бірдей массада құйып шығасыздар. Осылай бәрін құйып, тегістеп болғаннан кейін, әр қайсын үстісіне қоясыздар. Астындағы подложканың размері 30-да 40 размерде. Егер сіздер пирожныйдың сырттан толық крем чизбен қаптайтын болсаңыздар, кремді бөлген кезінде соны ескеріп отырып бөліңіздер. Яғни мен бұл жерде шыққан массаны толық үшке бөлдім. Бірақ өздеріңіз көріп тұрғандай, ең үстіңгі бетіне ең алғашында мен азғантай жұқа слой ғана жауып қаптап шығамын. Енді осыны біз пищевая пленкамен жан-жағына мүлдем ауа кірмейтінде қылып, толық қанды жауып бекітіп шығатын боламыз. Бұл маңызды қыздар. Міндетті түрде пищевая пленкамен осылай жабыңыздар холодильникке салардың алдында. Бұл бір жағынан жақсы
пропитация етілгенге көмегін береді. Екінші жағынан басқа сыртқы иістерден, бөтен иістерден сақтайтын болады. Толық қанды пропитация етілгеннен кейін сұртына крем жағамыз, немесе басқаша сәндейтін боламыз. Мен үстіне қалған кремдердің бәрлігін жағып шықтым. Жан жағын, бетін бәрлігін текстеп жағып шықтым. Одан кейін барып қалған әр түрлі дизайндағы өздеріңіздің әр түрлі оформлениеларыңызды жасай берулеріңізге болады. Бірақ штучный сататын болсаңыздар, немесе кесіп-кесіп пирожный түрінде болатын болғандықтан қатты әрлеп әдемілеп қажет емес торт сияқты. Міне осылай бәрлігін в основном бетіне жағып шықтым кремдерді. Қалған кремді жан жағына жұқалап жағып шығып тегістеп, шпательмен тегістеп шықтым. Енді осы крем жағып болғаннан кейінде біраз бір сағатты холодильникке салып қойсаңыздар, мына крем қатады. Одан кейін үстіне оформление жасай берсеңіздер, немесе кессеңіздер ыңғайлы болады. Естеріңізде болсын, еш қашан крем салқындамай, крем қатпай тұрып, кеспеңіздер пирожныйларды. Міндет түрде крем қатқаннан кейін барып кесіңіздер. Әйтпесе, мына үстіне жағылған кремнің бәрлігі жұмсақ кезінде кесетін болсаңыздар, ондай болса кремдеріңіздің бәрлігі жағылып бір-біріне бұчыт болып кетеді. Қыздар, жалпы менің ақылы түрде болсын, тегін түрде болсын берілген рецептерімнің бәрлігі өзім жасап, көңілімнен шыққан, өзімнің ғана емес, отбасымның, жақындарымның көңілінен шыққан рецептерді ғана ұсынамын. Және де ақылы түрдегі өзім заказға жасайтын рецептерімнің бәрлігі көптеген клиенттердің көңілінен шыққан, ешқандай негативный отзывы жоқ рецептер. Сол себептен еш қорықпастан дәл мен айтқандай жасап, клиенттеріңізге ұсына берулеріңізге болады. Дәмі өте керемет болып шығады. Және де сапалы ингредиенттерден жасалғандықтан міндет түрде клиенттеріңіздің көңілінен шығып, жақсы табыс табуларыңызға болады. Нарезной пирожный жасаған кездеріңізде өте қатты оформление қажет емес, минимализмді қолданғандарыңыз дұрыс болады. Және де клиенттеріңіз осылай кеспей, бүтін күйінші сұрайтын болса, онда клиенттеріңіздің өзі кесуіне ыңғайлы қылып, осындай әртүрлі өз әр пирожныйдың узорын салып қоюларыңызға болады. Сол кезінде олар бір келкі пирожныйларды кесе алатын болады. Қыздар, сіздерден міндетті түрде мен отзыв күтемін, және де фото отчет күтемін. Сәттілік барлықтарыңызға!